Биыл Жамбыл облысында 8 мыңнан астам оқушы мектеп бітірді. Олардың дені айтарлықтай жетістікке қол жеткізген. Бүгін осында 50 озат оқушы облыс орталығындағы дарынды ер балаларға арналған мамандандырылған білім инновация мектеп-интернатынан үлкен өмірге қадам басты. Бұл білім ошағы республика бойынша 9 жыл қатарынан ең үздік олимпиада мектебі атанған. Айта кету керек, биыл осы мектепті тәмамдаған 10 бала ұлттық бірыңғай тестілеуден босатылды. Өйткені олар дүниежүзілік және халықаралық олимпиаданың жеңімпаздары. Олар еліміздің және шетелдің қалаған жоғары оқу орындарында тегін оқи алады. Ал облыс бойынша жалпы саны 6136 түлек ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысады. Оның 200-ден астамы алтын белгіден, 119-ы үздік аттестаттан үмітті. Біздің мектебіміз әлем деңгейдегі ең жақсы 15 оқу орынның арасында 6-шы орынға көтерілді. Біз өте қуаныштымыз. Бұл біздің тек мектебіміздің жетістігі емес, бұл біздің Қазақстан оқуларының, Қазақстан мектептерінің жетістігі деп білеміз. Мен оқушыларымызға болашақ өмірлерінде мықты оқу орындарына түсіп, өзіміздің елімізге жақсы қызмет ететін азаматтар болуларына тілектеспін. Бүгін түрлі сезімде тұрмын. Бір жағынан мектепті қимаймыз. Бірақ екінші жағынан үлкен жолға, үлкен өмірге қадам басып тұрмыз. Осы кезде біз тоқтап қалмай, елімізді көркейтуге, абыройын асқақтатуға, осы мектеп қабырғасында алған ғылым білімімізді заманауи өмірде ұштастырамыз деп сенемін.